Алматыдай ару қалаға ағылатындар көп. Шеттен келіп жатқан туристердің жыл санап көбейіп жатқан нестейміз, бірақ сол туристердің қалтасын қағып, ақшасын тартып алып жатқан таксистер туралы естігенде қарадай күйініп кетесің. Алматы әуежайында Германиядан келген қонақтан 200 мың тенге талап етіп, енді бірде Үндістаннан келген жігіттердің 355 мың тенгесін алып кеткен таксист туралы көпшілік білет. Полиция оны ұстап, 15 тәулікке қамап тастаған. Бірақ әлгі жайт басқаларға сабақ болмаған сынды. Жақында ғана сол Алматыда тағы бір таксист үндістерден 50 мың тенге алып қойған деген дерек шықты. Әйгерім Пернебек жай жапсарын айтады. Алматы туристер қаласы дәл қазір біз халықаралық әуежайда тұрмыз. Бұл жерге сағат сайын әлемнің түкпір-түкпірінен қонақтар келіп жатыр. Қаланың қақ ортасына бару такси қызметі ұсынатын қосымша бойынша 2580 теңге болып тұр. Ал жеке такси қызметкерлері қандай баға қояды? Анықтап көрейік. Сырт келбетімді сырттан келген қонақтың болмысына бейімдеген соң жүргізушілермен ағылшынша сөйлестім. Excuse me. How much did it cost to go to the Dorchester Street in the harbor? 5,000 tenge. It's dollars tenge or something. Tengis. Is the Dostik Street? I have a room in Shakristan, you know? Like Shakristan or something? Shakristan is 7 dollars. You're a taxi, right? Like official taxi rider? Yes. It's $16. $20. $20, okay. Осылайша басында 7000-ға келіскен таксист бірден 20 доллар деп бағаны 9000 теңгеге көтерді. Қызметін қымбатсынып, әуежайдағы халықтан кеңес сұрай бастадым. Ал мұны байқаған жүргізушілер бағаны бірден түсіре бастады. They were saying me that to the center of the city from the airport it was 7000 tenge. Туристке жүргізушілер бірінен соң бірі келіп бағаларын түсіре бастады. Ақырында бірден 3500 теңгеге апарамын деген жүргізушінің көлігіне отыруға сескеніп, жанымдағы кісіден көмек сұрадым. I will add your address and we will go together, okay? How much it cost? It will be 2000 to my address. Yes. Әуежайдан қаланың қақ ортасына дейін таксист 9000 теңге сұрады. Бұл биржаға екен білесіздер. Еселеп қосқанда айдағы бағаны айтатындар да бар. Бұл маркетинг қой. Себебі аэропорттан шыққан адамдар көбісі білмейді де қанша екен таксиі. Сол себептен көп сұрайды. Шетелдіктер алдайды. Басқа мемлекеттерде де ондай бар. Шетелді алдайды. Туристерді алдайды. Бізде де ондай бар енді. Өкінішке орай. Осы жерде оқимыз. Әуежайға дейін жету өте қымбат, бірақ Алматы туристерге өте тартымды қала деп ойлаймын. Соңғы кезде Алматыға келіп жатқан туристердің ұшақтан түскен бетте қалталары қағылып жүр. Жыл басынан бері мегаполисте шетелдік қонақтарды жетектеп, жеке көлігіне отырғызып бағаны аспандатып қойған жағдайлар жиілеп кеткен. Тіпті бірнеше мәрте туристерді алдап ұсталған айлакер жүргізуші де бар. Алғашқыда ол Германиядан келген қонақтан 200 мың теңге сұраса, одан кейін үндістандық азаматтарды алдап қоқан лоқы көрсетіп 55 000 теңге талап еткен директор келді. Ол жүргізушіге қатысты іс қозғалып 15 күнге қамауға алынды. Алайда бұл жағдай басқаларына сабақ болмаған секілді. Өткен аптада ғана тағы бір такси жүргізушісі Алматыға қыдырып келген екі үндістандықты 50 мың теңгеге тасыған. Тілді білмегендіктен бір-бірімізді түсіну қиын болды. Ол бізді отырғызып, есептеуіш құралдың көмегімен апарып тастаймын деді. Мекен жайға келгенде ол 25 мың сұрады. Мұнымен біз келіскен жоқпыз. Ондай ақшамыз да жоқ деп едік, айтқанынан қайтпай ақша талап ете бастады. Қалтамызда 16 мың теңге және шамамен 800 тәжік сомоны болды. Жүргізуші барлығын алды. Біз такси құны мұндай болмайтынын білсек те, амалымыз болмады. Негізі Алматы қаласында бұндай деректер соңғы кезде жиі кездесіп жатады. Бұл енді әр азаматтың өзінің жауапкершілік деңгейі. Еліміздің жаман тұрғысында әлемге белгілі болуын қалайтын азамат бұл елге жанашыр емес, нағыз қастандық жасайтын азамат. Сондықтан да бұндай деректерге жол берілмес үшін қазіргі таңда көліктегі полиция департаментінің қызметкерлерімен бірлесе отырып рейдтік шаралар ұйымдастырылады. Туристерге қатысты көптеген келеңсіз жағдай болғаннан кейін жауапты жұмыс тобы құрылып, әуежайда бірнеше өзгерістер енгізілді. Алдымен әуежайдан қалаға жету құны көрсетілген ақпараттық тақталар орнатылды. Сапар құны көліктің санатына қарай бөлінетін болады. Ең арзаны 1200 теңгеден басталып 12 000 теңгеге дейін барады. Ең басты мәселе бұл жерде шетелдік туристерді ақпараттандыру, яғни
минималды, одан кейін максималды ары кеткендегі баға қандай болады, шегін көрсету, ары қарай туристер өздері хабардар болады жатады. Басты нәрсе осыны қолға алдық, осы арқылы ақпараттандыру жасадық, ақпараттық баннерлер орнаттық. Бұл сумадан артық көбірек сума алатын болса, онда бұл мәселені біз міндетті түрде қарастырып, арнайы құзырлы органдармен тиісті мәмілеміз бар, сол бойынша жұмыс жасаймыз. Қазір туристік полиция шетелдік азаматтарды қарсы алып түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Тілді меңгермеген қонақтарға қызметкерлер таксиге дейін шығарып салып, жүргізушілерге тариф жайында ескертеді. Қазіргі таңда әуежайда үнемі кезекші экипаж жұмыс жасайды. Енді Алматы әуежайында халықаралық рейстер келген сайын хабарламалар айтылып, ақпараттық буклеттер таратылуда. Олар қазақ, орыс, ағылшын және қытай тілдерінде жазылған. Егер такси жүргізушісі бағаны үстемелеп қосса, әуежай аумағындағы туристік полицияға шағымдануға болады. Әйкерім Пернебек, Әсет Ебенбаев, Сараптаймыз.